Сәлем-сәлем, достар! Балапан эфирінде қайта кездескенімізге қуаныштымын. Сіздермен бірге ең қызықты кітаптарды ұсынатын кітапқана жобасы. Жаңа кітаппен танысуға дайынсыңдар ма? Мен бүгін сендерге Тұрысбек Сәукетайдың «Мың перделеген терезе» атты шығармасын дайындап келдім. Султан деген бала мен Әйеш деген қонжықтың достығы туралы білгілерің келе ме? Онда 5 минут қана арнаңдар. Басты кейіпкеріміз Султан деген бала. Оның әкесі сыйыр бағады. Бір күні көкесі Султанды бой жазып, білдірген теріп, демалып қайтсын деп жайлауға алып кетті. Малшылардың қосына жете сала Султан ұйықтап қалған екен. Бір кезде ұшудан оянады. Бірінші қорқынышты мақлықтың өкірген даусын, одан мылтықтың атылған даусын естігендей болды. Біраздан кейін малға аю шапқанын, аюдың жарауы күйде қашып кеткенін естейді. Ертесінде Султан мен әкесі бір атқа мінгесіп аюды іздеуге аттанады. Біраз жүргенде алдарынан құлап жатқан аю шығады. Жанында кішкентай қонжық қыңсылап жүр. Бұны көрген әкесі осынша жерге дейін өзін қонжығы үшін сүйреп келген екен ғой, деді. Султан қонжықты аяп әкесіне: «Үйге апарып асырайықшы», деп жалынады. Әкесі: «Үйдің малы емес, жабайы жыртқыш», деп басында қарсы болады. Ақыры Султанның сөзін қимай, екеуі қонжықты алып кетеді. Үйіне әкелгенде апасы қарсы болады. Бірақ Султан жылап көнбей қойған соң қонжықты қалдыруына рұқсат берді. Қонжыққа қораның бір шетінен орын береді. Сиырдың сүтін беріп асырай бастайды. Султан мен інісі Серік кәмпиттерін қонжыққа атасыды. Серік қонжықпен ұйықтап қалатынды шығарды. Қонжыққа Әйеш деген ат қойылды. Ақылды қонжық ассалау десе оң қолын созады, ән айт десе аузын ашып қыңсылап адамша екі аяқпен жүретін болды. Жұрттың бәрі қонжыққа қызыққанын көрген бастықтың баласы Жұмаш Султанға келіп: «Екеуміз дос болайық. Достар бір-біріне ештеңені аямайды. Сен маған Әйешті бер, мен саған бір қап мейізді берем», деді. Шошып кеткен Султан: «Жоқ, Әйешті не берсең де бермеймін», деп айтты. Біраздан кейін Жұмаштың басқа да туыстары келіп қонжықты сұрайды. Бірақ Султан Әйешті ешкімге де, еш нәрсеге де сатпады. Жұмаш қылыққа барып Әйешке күнде тәттілер әкеледі. Султан қонжығыма зиян тигіземе деп одан да қорқа бастайды. Бір күні Султанның апасы тауық сояды. Баласына құстың басын аулақ апарып көміп тастай дейді. Бірақ Султан қызық көріп оны Әйештің алдына уақтырып тастайды. Қонжық езгелеп жеп қояды. Султан бұған мән бермеді. Келесі күні қорадан екі тауық, одан кейінгі күні тағы үш тауық жоғалады. Сөйтсе боларды жеп жүрген Әйеш екен. Султанның апасы ашуланады. Қонжықты әбден сабайды. Әкесі Әйешті орманға апарып тастайды. Бірақ қайтсе де қанша алысқа кетсе де үйіне қайтып келеді екен. Султанның отбасы Әйешке тұмылдырық тағып үйде қалдыруға мәжбүр болады. Бір уақытта Жұмаш Султанды ұрып жыға беретінді шығарып алды. Заланған Султан Әйешті төбелеске үйретеді. Судан бір күні Жұмаш Султанды ұрып жатқан кезде Әйеш келіп Жұмашты жығып үстіне отырып алады. Жұмаштың көзі аларып, ес түсін жоғалтып алады. Осы кезде Жұмаштың әкесі мылтық ұстап жетіп келеді. Адам мен аңның достығы туралы әдебі повесть осылай аяқталады. Бірақ барлық қызық кітаптың өзінде. Сондықтан кітапты тауып алып ата-анаңа, бауырларыңа оқып беріңдер. Сау болыңдар!